Нұрсұлтан Назарбаев егемен елдің кемеңгер басшысы. Оны төрткіл дүние таныды. Әйтсе де 18 миллион халқы бар Қазақстанды басқарып отырған Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жұмыстан тыс уақытта немен айналысады? Қандай ән тыңдайды, қандай кітап оқиды? Елбасының сүйікті ісі кітап оқу. Бос уақытының басым бөлігін оңашада кітап оқуға арнайды. Бұл туралы бүгін студенттермен кездесу барысында Қазақстан Республикасы президенті кеңсесінің бастығы Махмұт Қасымбеков баяндады. Қалай жаңадан мемлекет құру керек? Мемлекет құруды елбасы сол кезде жаңағы партия қатарында бола жүріп, Совет үкіметінің күшінің әлі тарай қоймағаны кезінің өзінде іштей ойланып жүрген болу керек деп мен шамалаймын. Себебі мынандай ойды айту үшін, мынандайдың бәрін жазу үшін сол кезде орысша айтқанда подспудно у него были планы деп ойлауға болады. Себебі жаңағы ең бірінші мәселе ретінде ол кісі не қойды? Ең алдымен экономика саясат кейін деді ғой, бірақ оның алдында да ойлаған ең үлкен мәселесі бар деп ойлаймын. Мәртебелі мейман оқу орнына құр қол келген жоқ. Оқытушылар мен студенттерге арнайы тартуы бар. Өзі басқарып отырған Елбасы кітапханасынан 350 кітап ала келіпті. Мемлекет басшысының халықаралық жиындарда жасаған баяндамалары, ұлттық татулық, демократиялық реформалар жайлы жазылған кітаптары мен очерктері бар. Махмұт Қасымбеков елбасы жайлы жазылған кітаптарды жатқа біледі. Оқулықтардың әрқайсысы әлемнің 32 тіліне аударылған. Жай бір блокноттан ба бір нәрседен алған ғой, Шахтинск қаласына барған ғой. Ол кезде Қарағанды облысының облыстық партия комитетінде екінші хатшы промышленность жағына, өнеркәсіп жағына қарайды. Сонда город Шахтинск дейді, 26 марта 77 года, население 86 тысяч, сондай-сондай жазулар мінекей. И проблемалары. Міне мына өзінің қолы. Мұның ішінде елбасының қиналған кездердегі, қуанған кездердегі жаңағы жағдайлардың барлығы осында жазылған. Көп әңгімелер бар. Сіздер қандай мәселеге мысалы мұнда көңіл бөлулеріңізге болады десек, мысалы осында Тұңғыштар деген бір кішкентай повесть емес, очерк бар. Тұңғыштар деп Тұңғыш президент пен Тұңғыш космонавт Әубәкіров туралы, екеуінің арасында қарым қатынас туралы айтылған. Көп адамдар ойлайды, бұл кісілердің арасында бір келіспеушілік бар сияқты деген сияқты айтады. Сол әңгіме мысалы осында толық ашылып жазылған. Елбасының Еуразия жүрегінде ой бөлістім халқыммен, өзек жарды ойлар, бейбітшілік кіндігі туған елім тірегім, Қазақстан Ресей қатынастары қалың келін қазағым, тәуелсіздігімнің бас жылы, реформаларды түбегейлендіру жалпыұлттық келісім арқылы жаңарған Қазақстанға, әділеттің ақ жолы және тағы да басқа кітаптары жарық көрген. Еліміздің сонау 91 жылдан бастап, егеменді ел болғаннан бастап, сол қиыншылықтардан өтіп, елбасы айтқандай бірінші экономика, екінші саясат, сол арқылы Қазақстанның бүгін дамып кеткені, еліміздің көркейіп кеткені, соның ішіндегі Ақтөбе өңірінде сол негізгі көрмеде көрсететініміз елбасының жолын, соның кейін басқа елдегі, басқа мемлекеттермен қарым-қатынас, олармен бүгінгі де ары қарай болашақ өзіміздің мемлекеттің жоспары. Бүгінгі күні елбасын осы жұмысын көрсету мәселесінде де бүгінгі выставканда осыны бір жағын көрсетеміз деп ойлап отырмын. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың еңбектері жастардың ғылыми жұмыстарына таптырмас құрал. Кітаптарда келтірілген мәліметтерге сүйене отырып, мақалалар, очерктер жазуға болады. Махмұт Базарқұлы осы соңғы 30 жылда мемлекет басшысының қасында жүрген азаматтардың біреуі. Мынандай еңбектердің барлығын жазу, оның бәрін жинақтау деген оңай тірлік емес. Бұл кітаптардың барлығы мынау біздің өсіп келе жатқан жастарымыз үшін керек, болашақ үшін. Бұл біздің тарихымыз. Әрбір Қазақстанның азаматы білу керек егемендіктің қалай келгенін, тәуелсіз мемлекеттің қалай дамып жатқанын, қазіргі таңда Қазақстанның анау дүниеде қандай орын алатынын. Мемлекет басшысы қандай адам, оның көңіл күйі мен сүйікті істері қандай? Бұл студенттердің Махмұт Қасымбековке қойған сауалдары. Қазақстан Республикасы Тұңғыш президенті елбасы кітапханасының бастығы қолындағы деректерге сүйене отырып, Нұрсұлтан Назарбаев жайлы көптеген мәліметтер келтірді. Айта кетейік, мемлекет басшысы жазған кітаптардың электрондық нұсқасы да бар.
Жанар Датқызы, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.